Бисмилля деп, бүгін бірінші рет ПП тамақтарды жасап, түсіріп, дайындап, монтаждап, Инстаграмға салып жатырмын. Бүгін бізде екі сәбіз бен бір кабачок және де сырды қостым. Одан кейін дәмдеуіштер, дәмдеуіштерге бұрыш қостым қара, одан кейін тұз и және де екі жұмыртқа қосып жібердім. Соны жақсылап тұрып араластырдым. Енді өз қолым өзіме дәрі дедім, ешқандай перчаткасыз. Және де укроп пен осындай пияз қосып жіберген жайым бар, витаминге толы бір керемет дүние болсын деп. Одан кейін пергаментімді салып, әдемілеп формалар жасадым, домалақтап тұрып. Нан емес, ешқандай булочка емес, өзім ПП қылып жасағым келген болатын. Және де духовкаға жібердім. Духовкадан алғаннан кейін осылай сметана жағып, үстіне дайындаған огурцы, помидорымды салып, өлтіріп тұрып жауып, үш штук, негізі көптеу шығады по идее, үш штук жасап, дайындап, үшеуін сразу жеп алдым десем де болады. Алма, ас болсын, сәттілік тілеп қойыңыздар. Жалғастырып түсіріп сала берейін ба?